16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінде баланың тәрбиесі емес, киімінің бүтін болуы бірінші орында. Қатарынан қалмасын деп жүріп, жұмыс басылық пен балапандардың тәлімі күн тәртібінен тыс қалып жүр. Нәтижесінде бала алдымен өзіңізді алдайды, кейіннен қоғамға қиянат жасайды. Қайтпек керек. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы ұрпағың өтірікші болмас үшін деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы облысы Қарасай ауданының бас имамы Ринат Сейтқалиұлы және психолог Ахинов Алмас бауырымыз. Ассалаумағалейкум. Ал енді Ринат мырза, әуелі сұрақты өзіңізден бастайық. Жалпы біз бағана айтып отырмыз ғой, енді бұл негізгі тақырып, бұл баланың шыншыл болуы, бала тәрбиесінің негізгі ақаулары. Олай болатын болса, ең әуелі мына шариғатымызда шыншылдықтың және өтірік айтудың зияны, шыншылдықтың маңызы туралы не айтылған? Әуелі сұрақты осыдан бастайық. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамду раббил аламин, ас-салату ас-саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум. Құрметті Жәке, Алмас және көрудан көрермендер, Алла тағала осы отырысымыз берекелі етсін. Амин. Өте маңызды, жақсы тақырып көтеріп отыр. Өйткені ұлттың болашағы иманды шыншыл ұрпақтың қолында. Жалпы енді ақылы сау, санасы дұрыс адам білет өтіріктің дұрыс емес екенін де. Өйткені өтірікті ешкім жақтырмайды. Өтірікке ешқашан өрге баспайды. Сол үшін атам қазақ айтқан, ер жігіттің екі сүйегінің өлгені деп. Жалпы пайғамбарымыз бізге бүйтіп айтады өзінің үмбетіне, мұсылман адам қорқақ болуы мүмкін дейді. Табиғи нәрсе ғой. Сараң болуы мүмкін дейді, бірақ өтірік айтпайды дейді. Қараңызда, өтірікті мүлдем жоқ қылғанда. Яғни жалпы мұсылманның адам баласын өтірік айтуы мүмкін емес дейді ол нәрсе. Және бір хадисте айтады, яғни кімдер өтірік айтады деген кезде айтқан екен, мұнафық дейді, яғни екі жүзінің төрт белгісі бар, немесе үш белгісі бар дейді риуаяттарда. Біріншісі дейді де, сөйлесе өтірік айтады дейді. Қараңызда. Яғни өтірік айту оның ең белгісі екен, ол екі жүзіктің белгісі екен. Яғни жүрегінде дерті бар, құлайын дұрыс таныған пенде бір дүниелік мақсатта өтірік айтып әдетке айналдыру мүмкін. Сондықтан қазақ айтпақшы, өтірік өрге баспайды, өтіріктің не дейді, арты бірақ тұтам дегендер. Сондықтан шариғат өтірік айтуға тыйым салады, тіпті өтірік айту харам дегенде айтқан ғалымдар болған. Қараңызда. Бәрекелді. Мысалға, демек, мынандай қорытынды шығады осы сөздеріңізден. Егер қандай бала болмасын, ол ертең тәрбиеленіп шыққаннан кейін бір мамандық иесі болады, жұмысқа барады, қандай қызмет істемесін, қандай маман болмасын, ол адамның өтірікшіл болуы, артынша оның аманатқа қиянатшыл болуы деген бірінен кейін бірі бола беретін процесс. Өйткені қағида бойынша былай ғой, бір күнә екінші күнәға себепші болады да. Сіз бір өтірік айттыңыз, енді өйткені өтірік қой. Кейін ақталу үшін екінші өтірікті айтасыз. Сөйтіп күнә біріне бірін тудыра береді де, қоғамға зиян болады да. Бәрекелді. Демек, бірінші үлкен осы қоғамда көптеген проблемалардың шешімі осы кәдімгі баланың өтірік айтпайтын шыншыл болып өсуіне тікелей негізгі байланысты нәрсе. Бәрекелді. Енді Алмас бауырым, сізге бір сұрақ қояйын. Қоғам ретінде, енді қоғамға ұласып отырмыз ғой, сұрақтың ар жағын. Қоғам ретінде бала тәрбиесіне байланысты қандай қателіктер беріп отырмыз, қандай қаулар бар? Енді қазақтың жақсы бір мақалы бар ғой, еліңді түзейіндесең бесіңді түзе дегендей. Үлкен-үлкен қателіктер сол бастапқы ең негізгі жаға бесіктен басталады. Ең алдымен ата-ананың бала кезіндегі дұрыс тәрбиенің кішкене білмеуі. Одан кейін жаға жұрттың баласы деген тәрбиенің бір түрі бар. Барлық ата-аналарға айтар едім, бұл тәрбие түрін қолданбаған дұрыс. Пәленшенің баласы бүйтіп жүр, сен әлі істемейсің. Көршінің баласын қарашы, міне. Бес алып кетті, сен болсаң әлі үш алып жүрсің. Ешқашан салыстырмаған дұрыс. Өйткені баланың психологиясында жемен-жемен әлем жақсы, мен жаманмын деген дүниетаным пайда болады. Содан ертең бір өзінің ойымен бір жаңа бір идеяны жүзеге асырайын десе, автомат түрде жаңағы дүниетаным кедергі жасайды. Мысалы, сенің қолыңнан бәрі ертең келмейді,
жұрттың баласы қарағанда мықтырақ. Айтайын дегенім, баланың бастапқы дүниетанымына, енді фильтр дейміз ғой, өтірік соған мынау губка, аппақ губка секілді. Оны суға батырсақ, су сіңеді, сүтке батырсақ, сүт сіңеді. Сол секілді ең бірінші орында ата-ана алғашқы баланың дүниетанымын қалай қалыптастырады, қалай құндылықтарын енгізеді, оның болашақ тағдыры соған байланысты болады. Сол себепті құрметті ата-аналар, балаңызды осы жерде бір мысал келтірейін, жақсы түсіну үшін. Ата-аналардың ойы барлығы емес, бірақ көп жағдайда. Мысалы, бала күтіп отыр дейік. Бір жаңағы бір 2-3 айдан кейін бала туылады. Сол кезде ата-ананың психологиясында бір өзінше бір әдемі идеалды баланың бейнесі бар. Бала дүниеге келеді. Сол идеалды бейнесіне бала ұқсамаса, осы жерде қателік кетеді міне. Сонда бір жіңішке бір шекара бар. Ата-ана ана өзінің идеалындағы баланы жөндеудің орнына, идеал ол бір картина десек, сурет. Соны жөндеудің орнына, өшірудің орнына ол ана баланы өшіре бастайды. Мұрны қисық екен, менің идеалыма сәйкес келмейді. Мынау 10 саусақ емес, 9 саусақ болу керек. Біреуін кесіп тастайды деген секілді. Яғни, былайша айтқанда, жан тұрғысынан мүгедек қыла бастайды. Осыны ескерген дұрыс. Сондықтан ең бірінші ата-ана өзінің болашақ балаларын идеалын дұрыс қалыптастырған дұрыс. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін жақсы-жақсы кітаптер оқыған дұрыс. Жақсы осы психологтарға барып, қазір жақсы-жақсы қазақ тілінде семинарлар бар. Соған барған дұрыс. Мысалға қараңыз, бірінші мәселе мынандай туындап отырды. Яғни бастапқы кездегі ең бірінші ақау біздің бала тәрбиесіне байланысты білімсіздігіміз. Дұрыс. Тағы да қандай ақаулар бар, мысалға осындай келетін тағы да. Жаңағыдай жұрттың тәрбиесі деген дұрыс емес түсініктер. Иә. Сонымен қатар, қазір заманауи әке өзінің ұлына бір аптада 90 минут бөледі екен. Яғни бала мен ата-ана арасында байланыстың үзіліп кетуі. Алдында бір осы Алматы қаласының бір мектепте болдық. Сол кезде арнайы семинар жүргіздік 100 балаға, 100 оқушыға. Сонда сол жерде медитация жасадық. Балалар өзінің аталарымен байланысты жаңа орнату. Рухани деңгейде. Сонда 100 баланың ішінде 20-сы жылады. Яғни оларды байланыс үзілейін деп тұрған қалпы болды деген сөз. Егер ата-анадан байланыс үзілсе, түйсік деңгейінде, онда бала автомат түрде өзін жалғыз сезінеді. Қазіргі уақытта мынау суицидтің көбейіп кетуінің бірден бір себебі осы. Яғни осы жерден байланыс. Бәрекелді. Керемет. Байланыстың үзілуі ең негізгі тағы бір ақаудың біреуісі. Бізге хабарласып сұрақ қойын деп отырған телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Сұрағым бар еді. Кішкентайым 3 жаста. Тіл алмайды, андай ашуланшақ болып кеткен. Ол ары қарата тәрбиелей аламын ба, мен уақытым жеткілікті бола ма деген. Кеш қалып қойған жоқпыз ба дейсіз ғой. Бәрекелді. Рахмет сізге. Кім жауап береді? Мен жауап берейін. Бәрекелді, айта беріңіз. Менің салама жақынырақ қой. Иә. Үш жасар бала енді ұл ма қыз ба оны айтпады. Егер ұл болатын болса, 4 жасқа дейін ата-ана толыққанды өзінің мейірімі, әсіресе анасы мейірім махаббатын беру керек. 4 жасқа дейін. Мысалы енді бізде оны садикке апарып тастайды ғой. Дәл солай. Балабақшада 3 жастан бастап қабылдайды, иә? Қабылдай береді. Бұл кісі енді 3 жас енді болды. Ата-ананың көп қателігі барлығында емес, тағы айтайын. Балаға мейірім махаббатты бере алмауы. Өзінің әсіресе анасы. Бала туылады, келеді, басында кішкене бір эйфория болады, одан кейін түсінбейді қалай тәрбиелейтінін, білмейді. Менің ойымша сондай мәселе бұл кісіде. Баланы қалай арғалай тәрбиелеу керек. Енді ол кісіге айтатын, ең бірінші жаңағыдай өзіңізді жақсы көруді үйреніңіз. Жақсы көруді өзімшілдікпен шатастырмау керек. Өйткені барлық жаратылыстың басында махаббат тұр. Енді Абай атамыз айтады. Сол себепті жаңағы кісіге айтарым, ең бірінші өзін жақсы көруді үйренсін. Күнде айнаға қарап, өзіне жылы-жылы сөз сөйлеген дұрыс. Мысалы, Ақмарал болса, Ақмарал, мен сені жақсы көремін. Бүгін сенің бақытты болуың үшін, әдемі болуың үшін мен не істей аламын деп, өзінің іштегі орысша айтқанда самооценка, өз-өзін бағалауы көтеру керек. Содан кейін барып, жаймен жаңа балаға деген мейірім махаббат туындайды. Мейірім махаббатты дұрыс түсінген дұрыс.
Өйткені мейірім махаббат деген сөз шынайы, жүректен бөлінетін мейірім махаббат. Сондықтан анасы ретінде балаға көбірек мейірім махаббатты білу керек. Сонымен қатар жатқан кезде, ұйықтап жатқан кезде құлағына айту керек. Оны аффирмация дейміз. Балам, сен болашақта осы халықтың қалаулы, елінің ереуілі ұлы боласың, немесе қызы боласың деген секілді. Әсіресе егер қыз бала болатын болса, басына сипап, ұл бала болатын болса, арқасын сипап айту керек. Күнде ұйықтаған кезде бір 10 минут айта берсін, айта берсін. Бала ананы қабылдайды. Қабылдайды. Бала не үшін айғайлай береді? Ол екі нәрсені талап етеді. Бірінші назарды, екінші махаббатты. Болды. Бәрекелді. Енді Ринат мырза, осы жерде енді бүкіл руханияттың, бүкіл әлгі Мұқағали Мақатаев атамыз айтқан сияқты, жаңағы дін ғылымның атасы деп, ғылым ол діннің бөпесі деп, сол сияқты бүкіл ненің атасы болған дін, ол бүкіл тәрбиенің негізі. Осы жерде енді пайғамбарымыз баласын қалай тәрбиелеген деген сияқты сұрақ сауал сізге қойып отыр. Өйткені бүкіл сұрақтың жауабы әрине ол біздің қасиетті кітап Құранда бар. Маған бастайықшы, ең баста өзі Алла Тағала адам атан жаратты ғой топырақтан. Және сол адам атаның қабырғасынан болашақ жары, бүкіл адамзаттың анасы Хауанан жаратады да. Осы жерде бір маңызды мәселе, яғни әйел адам ер адамнан жаратылған. Яғни әйел адамның отаны тек кім жанында? Ер адам жанында да ол. Осы екеуіне не өрбейді? Ата-анасының жанында емес, көбінесе ер адамның жанында емес. Әкешесінің жанында емес, өйткені Алла солай жаратқан отаны ер адамда ол. Тек қана бақытын кімнен табады? Ер адам қасынан табады да. Алла солай жаратқан. Бұл арада басқа тақырып тұр, енді кете береді. Негізі бала болғандықтан бала оралайын. Сол екеуінен ұрпақ өрбейді жаңа, дүниеге бала келеді. Енді біздің пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір әдемі хадис келеді. Бұл енді қараңызда, бұл хадис деген түсіндіре кетсем, жалпы көрермендерге пайғамбарымыздың айтқан сөздері, соны өтірік айтпайтын мұсылмандар жиналып, бірігіп бізге жеткізген осы уақытқа дейін. Жаңағы тақырыпта мына имам Бұхари деген кісі, үлкен ғалым, хадис жинайды ғой. Сол кезде бір естейді, бір кісі пайғамбардың сөзін біледі деген бір ауылда. Сосын барады. Ол кісінің шарттары өте керемет болған. Ол кісіні зерттейді. Қараса, бір атын шақырып тұрған жаңа. Ішінде ат дорба дейді ғой, ауылда болады ғой. Сол аты келеді. Жем бар екен деп қараса, дорбаның ішінде жем жоқ екен. Сонда ана кісі, имам Бұхари айтады, рахмаһуллах, бұл кісі атын алдап тұрса өтірік айтуы мүмкін деп, одан хадис талап кетіп қалғанда қараңыздар, қалай шариғат мән береді. Яғни осы сенімді кісілердің жеткізуімен ешқашан өтірік айтпайтын бізге пайғамбардың сөздері келген. Сонда пайғамбар салсырам айтады, жалпы дейді, адам баласы дүниеге туылған кезде фитратта туылады дейді. Фитрат деген, яғни жаратылыста туылады жаңағы. Осы жерде хадистің жалғасын қараңыз, керемет түсінесіз. Егер әкешесі яхуди болса, ол яхуди болып кетеді дейді. Егер әкешесі насрани, яғни христиан болса, христиан қалады дейді. Әкешесі мәзуши болса, отқа табылса, отқа табылып кетеді дейді. Бірақ бүйтіп айтпағанда, егер мұсылман болса, мұсылман болады деген. Яғни біз не түсінеміз? Осы хадистан, яғни бала туылған кезде өзінің Раббысына бой ұсынатын санамен туылады ол. Қараңыздар. Мұсылман болып туылады. Мұсылман туылады ол. Сондықтан дейді, Құдайды танып туылады. Сол үшін қазақ неге деген періште дегенде, яғни бір тақтай ол, аппақ. Сосын біз атына жаңа деп отырамыз, жазамыз, кейін соны оқимыз, соны танымай қаламыз да. Енді қараңыз, жаңа сұраққа да қатысты. Мына жаугершілік заман кезінде бір қолбасшыға бір әскер кеп сұрақ қояды. Енді қолбасшы тек қолбасшы емес, қолы шариғатын меңгерген үлкен ғалым осылай дейді жаңағы. Осы менің әйелім босанып кетті жорыққа кетер кезде. Сон баланы қалай тәрбиелесем болады дейді. Кейін қолбасшы сұрайды, қанша болды дейді. Бір ай болды дейді. А онда бір ай кешіктің ғой дейді. Неге? Енді қараңыз. Жалғастырады қолбасшы. Егер дейді, сол бір ай кезінде сендер баланы емізесіңдер ғой дейді. Кейін жатқызасыңдар, кейін бала жылауы мүмкін дейді. Сонда әр жылаған сайын балып ала беріңдер ме дейді. Сендер қараңдар дейді, сендер баланың нәпсісін істеп отырсың, дамытып отырсыңдар дейді. Жылаудың орны бар. Еркелетіп. Қарнышы бір сәрі, бірақ ол әрінде жылай беру мүмкін дейді. Балада әзірге ақыл қалыптаспаған, бірақ сана бар, нәпсі бар да. Сол кішкентай кезден бір айлық баланы істеп отырсаң, нәпсін дамытып отырсың дейді қараңыздар. Ал енді үш жас деген әрине біраз бала кеп қалды, бірақ әлі де кеш емес. Бәрекелді. Ол үшін аяқтай салайын, бір қазір бір махалла әдемі айтып отыр ғой жаңағы, әкеге қарап ұл өсір, шешеге қарап қыз өсір деген нәрсе. Өткен бір ағамыз әдемі түсіндірді, әкенің айтқаны емес, әкеге қарап деген нәрсені, яғни үйде сондай бір фактор болуы мүмкін жаңағы. Мүмкін үйде біреу зекіп сөйлейтін шығар, ата-анасы ұрыс керіс болуы мүмкін де, сондай нәрсе ғой.
мүмкін кезінде баланы қатты еркелетіп жіберіп қазір бала түсіне алмай жатқан шығар, жаңағы енді үштегі баланы ешкім көп еркелете бермейді ғой. Сондықтан жайлап оны не істеу керек, күресу керек. Ол үшін мешітте әрдайым дайынбыз баламен. Бәрекелді. Тағы бір хабарласқан тікелей эфирге телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Алло. Алло, айта беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Павлодар облысы, Қазалы ауданынан. Бәрекелді. Айта беріңіз. Немене бала тіл алмаса не істеуге болады? Бәрекелді. Аха, біз қазір келе жатырмыз сол сұраққа, иә, бала тіл алмаса не істеуге болады, жазаны қолдану, қолданбау деген сияқты. Мына жерде енді осы сұрақтың жауап берерін алдым, мынандай нәрсе айтып кетсем, мен қазір сұрақ сізге оласады. Жаңағы мына кісінің сұрағынан туындайды Ренат Мырзаның. Өзі шариғатта жаңағы алғашқы болғаннан бастап, бұл кісі сөзін аяқтамай қалды, мысалға үш сүннет бар екен да. Біріншісі азан айту. Бала туған қазақта бар ғой, азан айтып ат қойды дейді. Ат қою екінші тұрады, бірінші азан айту. Пайғамбар өте қатты сол асығатын болған екен азан айтуға. Неге десеңіз, баланың сол азаншылы болсын әлгі. Ұлың болсын азаншы, қызың болсын қазаншы деген сияқты. Бала азанды естісе, бұл діндар, Құдайдан қорқатын болса, ата-ана жоқ жерде, милиция жоқ жерде Құдайдан қорқатын бала бәрі тыйылып тұрады да. Ешкім көрмей тұрған кезде. Көрдіңіз ба? Бірінші сүннет. Екінші сүннет ол техник жасау дейді. Бағанағы бір атақты кісіге жаңағы бағана қазақта аузына түкірту дейді ғой жаңағы. Мүмкін болатын болса бір ғұлама, басқа кісі жаңағы құрманы шайнап аузына бүйтіп шылайды екен бағанағы. И үшінші сүннет жаңағы балаға ат қой. Баланың атына үлесі болады екен. Аты баланың бұл негізі тәрбиенің құралы екен. Жаман ат қойса негізі бала жаман болады екен. Простой ат қойса простой адам болады. Қазақ зиялыларының бәрінің атының мықты болған себебі өйткені олар негізі ар жағында атының үлесінің бар екенін біліп қойғандықтан да, мысалы Абайдың аты Ибраһимнен басталған, сол пайғамбардың аты. Келесі сұраққа жауап беріп өтсеңіз, бала не үшін тіл алмайды деген сұрақ қойып отыр жаңағы. Енді тағы да жасын айтпады, балалық қанша жаста екенін. Ол өте маңызды, дұрыс айтасыз. Маңызды, иә. Өйткені тәрбие бөлінеді өзі. 3-4 жасқа дейін, одан кейін 10 жасқа дейін, одан кейін 15 жасқа дейін деп. 15 жастан кейін тәрбие нашарлау, әсер ету қиын болады. Сондықтан тіл алмаудың себебі өте көп енді оны. Бірақ негізгі себептердің бірі бұл жерде мысалы ата-ана бір нәрсені жасайды, балаға мысалы айтады, балам сен әрдайым шыншыл бол, өтірік соқпа дейді. Бірақ үйге телефон соққан кезде балам мен жоқ деп айт дейді. Яғни қарама қайшы дүние пайда болады. Балада автомат түрде ойында санасында өз өтірік айтып отыр. Иә, бағдарлама пайда болады. Өтірік соға болады. Тіл алуға болады басында, кейін тіл алмауға да болады деген нәрсе. Арақ ішпеу керек, бірақ ішуге де болады деген сияқты. Иә, өзі мысалы темекі шегіп тұр, балам, мына темекі зиян, шегуші болма десе, иә, қазір дейді ғой енді бала. Сол себепті ата-ана енді әкесі ғой, өзінің бүкіл 24 сағатын бір қарап шықсын. Яғни бірінші өзін тәрбиелесін дейсіз ғой. Иә, өзінен бастаған дұрыс. Керемет. Енді келесі сұрақтың кезегі неге сізге келіп қалған екен? Осы сұрағыңыз арғата жалғап кетіңіз. Баланы қазақ атамыз қалай шыншыл тәрбиелеген? Және осы психолог мамандар осы өтірік айтпайтын болу үшін бала қандай кеңестер береді? Жалпы ақиқат бір негізі. Психологтардың да әдісті тәсілдері сол ақиқатқа негізделеді. Біздің қазақтың мақал-мәтелі өзі тұрып тұрған тәрбие ғой. Мақал мәтелді жаттасын. Жалпы кеңес беремін ата-аналарға, күніне бір 5 мақал мәтелден жаттаңыздар. Сол мақал мәтелден ақ сіз біраз бойыңызға сіңдіресіз. Қарапайым мақал жаңа айтып кетті. Шешеге қарап қыз өсер, әкеге қарап ұл өсер. Болды. Бүкіл тәрбиенің негізі осыған тіреп қойды. Яғни баланың қандай болуы, қалай болғанын қалайсыз, сіз ең бірінші өзіңізді соған талап етіңіз. Көбінесе ата-ана баладан талап етеді, бірақ өзіне ол талапты қоймайды. Осы жерде жаңағыдай тіл алмағыш деген жаңағы мәселелер туындайды. Бұл бірінші. Екінші, баладан не күтеді ата-ана? Ата-ана көбінесе шынайы сырттан енгізілген нәрсені күтеді. Мысалы, біздің 2005 жылдары қаржыгер, заңгер деген мамандық мықты болды ана. Барлығы сондай бір. Бәрі жаппай соған түсті. Жаппай соған түсті. Ата-аналар да автомат түрде баласын соған тәрбиелей бастады. Яғни өзінің шынайы, немесе екінші, өзі кезінде мамандық таңдай алмаған, мамандыққа итермелейді.
Яғни бұл жерде баладан шынайы болашақта не күтетінін білмегендіктен туындайды екінші бұл мәселе. Яғни сұрақ, ата-ана әрдайым өзіне сұрақ қою керек. Мен ұлым болсын, қызым болсын, әсіресе ұлға байланысты енді, балам 15 жылдан кейін, 20 жылдан кейін мен кім, қандай тұлға ретінде көремін? Осы жерде маңызды нәрсе. Соған қарай бағыттаған дұрыс. Сосын қазір бір тренд болып жатыр біздің қоғамда. Баланы анаған да, жаңағы ана курсқа да апарады, мына курсқа да апарады, ағылшынға да апарады, тағы жүзуге де апарады. Балада ойынға бір уақыт жоқ. А балаға маңызды нәрсе. Бірекелді, тура осы сұраққа байланысты тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен. Қазір жалғайсыз сұрағыңызды қосып жіберейік. Ассалаумағалейкум. Менің мынандай сұрағым бар еді. Менің екі ұлым бар, екеуі де көптеген қосымшаларға қатысады. Каратэ, жаңағы теннис, математика, ағылшын және оның тұсында сабағы бар, сабақтарында жақсы үлгереді. Соны қаншалықты жаңағы басқа айтқан кезде уақыттары өте тығыз, аптасына ойнауға 2-3 сағаттар бар. Солай баланы қатты нагружать етуге бола ма? Оның тәрбиесіне қаншалықты әсер етеді? Бірақ өздері ниеттерімен қалып барады да, бос кездерінде өздері тағы барғысы келіп тұрады. Осындай және тағы бір екінші сұрағым бар еді. Бәрекелді. Екінші сұрағым, екі балам екі түрліде, үлкен ұлым жаңағы сабағын жақсы оқиды, беске көп қосымшаларға барады, бірақ та бәрі нәрсеге күшпен жетеді. Жаңағы каратэге, тенниске барған кезде де жылап жүріп, қиналып жүріп орын алады да, ал жаңағы екінші ұлым мүлде жаңағы былайша айтқан кезде үй жұмысын орындамастан бес алады, және каратэлерге де дайындалмай қосымшаларды жіберіп жүріп жаңағы орын алады. Екеуі неге осындай айырмашылық бар? Бірінші ұлыма көбінесе жаңағы жаным ашиды. Бәрекелді, рахмет, түсінікті. Түсінікті, рахмет сізге. Иә. Жақсы. Алып қосарыңыз бар ма? Тур жаңа айтатын дүниенің үшінші мәселесі ғой. Қазір шынымен де тренд. Анаған қастыру, мынаған қастыру. Жаңа айтып отыр, 2-3 сағат ойынға бөлінеді. Ол менің үшін одан да аз. Бала ойынға толығымен қанып өсу керек жас кезінде. Оны бір ертең робот қылудың керек емес. Қазір баланы робот қылып тастайды сөйтіп. Жаңа ата-анаға айтатын кеңесім, керек емес ондай 3-4 нәрсеге қатыстырудың. Баланың бойында қандай артықшылық бар? Мысалы, бізде қазақта тұсау кесер кезінде алдына 3-4 нәрсе қойып қояды. Оңында негізі бір астарында не жатыр, шындық бар да. Бала ананы таңдаса, болашақта соған жақын болады дегендей. Бала қазір неге жақын? Қандай мамандыққа жақын? Қандай нәрсен спортқа жақын ба? Онда сол спортқа жаймен жақындата берген дұрыс. Физикаға жақын ба? Онда физикаға жақындатқан дұрыс. Қалғанын бәрін ысырып тастаңыздар. Керек емес. Бәрекелді. Біздің әлгі келгері де бес арыстарымыз ілгергі осылар оқсылар бите деген қазақ. Баланы мысалға бір 2 жыл медресеге береді деген да, содан кейін медреседен шыққан кезде ұстаз айтады деген. Мына балаңыз негізі диқаншылыққа бейім. Бұдан қалым шықпайды. Мынаны диқаншылыққа беріңіз. Анауын пәленше деп. Яғни негізгі тәрбиенің несі қалыптасқаннан кейін баланы бір бағытқа бағыттау керек. Сол кезде ол баланың қоғамға көбірек пайдасы, өзіне көп пайдасы деп бәрекелді. Енді сұраққа Ринат мырза өзіңізге ауысып отыр. Баланы аманатшыл, шыншыл етіп қалай тәрбиелейміз? Керемет. Шариғатта қандай әдіс тәсілдер бар деген сияқты. Енді біздің жауабымыз шариғаттан алынады. Қараңыздар. Бойдақтарды көріп отыр мүмкін мына жерде қазір. Көрімдер көріп отыр. Әу баста өзі баланы әкелмес бұрын біз не таңдаймыз? Баланың анасын таңдаймыз да. Өзі жаңа сіздің хадисіңізге екінші бір нұсқасы бар. Әкең дейді де, баланың алдында үш міндеті бар дейді. Біріншісі жақсы ана таңдау. Одан кейін жақсы ат қою. Үшіншісі жақсы анасын таңдау. Тәрбие беру. Мүмкін ол Раббысын таңдау адам қылып. Өйткені, мысалы, өмірді айтайықшы, сіздің балаңыз гимназияда оқыса, мысалы, лицейде ол қалай болады, сабақ үлгерімі жақсы болады да, қарапайым мектепте оқыса, деңгей төмен болуы мүмкін де. Сол сияқты үйде, егер анасы сауатты, салиқалы, ізгі әйел болатын болса, ол балаға көп әсер етеді. Гимназияда оқыған бала сияқты болады дейсіз. Сонда сіз жұмыста жүргенде балаңыз не дейді, курста отыра береді деген сияқты ғой. Және осы жерде бір мәселе бар, діндарлығы дейді, пайғамбарымыз айтады, әйел адам 4 нәрсені қарайды жалпы үйленетін кезде. Сұлулығына, дүниесіне, тегіне және дініне. Сен діндарлығын таңда, сонда не дейді, бақытқа жетесің дейді. Мына жерде бір біздің бабаларымыздан керемет бір оқиға келеді. Мына Шәкәрімнің Ахат деген баласы бар екен ғой. Сол кісінің бір несін оқыдым мен бір қарап отырып, сол айтады. Ұлжан анамыз болсын, Зере апамыз болсын дейді, ешқашан дәретсіз бисмилласыз емізбеген дейді.
қараңызда. Содан кімдер келді? Абайдай және ғұламалар келіп отырды. Және білесіздер, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям соғыс болмаса еш қашан тіпті мана заттың өзін ұрмаған екен ғой. Бала тәрбиесінде де жұмсақ болған. Сол Анас деген сахаба айтады, кішкентай кезінде 10 жасында қызметте болған. Бір күні мені Расулла жұмсақ дейді, жаңа бір жұмысқа. Мен кетіп қалдым да, кейін кетіп баратсам бір балдар ойнап отыр екен. Балалықпен қарап тұр қалдым дейді. Біраз уақыттан пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям келді дейді. Соны қараңызшы. Тапсырмасын орындаған жоқ қой. Соны бүйтіп сипалады дейді арқамнан. Анасжан деп айтты дейді. Басын Анас деп жіберді ғой. Мен дереу білдім дейді қателігімді. Кейін маған ұрысқан жоқ дейді. Сен бардың ба? Жоқ, міне кетіп барам, кетіп қалды дейді. Бұл жер не істеп отыр? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям баланы тастап отыр. Іштей күресіп өзі ұялсын деп отыр, жаңа өзін өзі тәрбиелесін деп отыр. Қараңыздан алықты. Сұрақ қою арқылы баланы өзіне тастап отыр да, кішкене санасын дамыту керек қой. Содан бұдан есіне болып, пайғамбарсың ұрысқан жоқ, зеккен жоқ. Екінші мәселе, мына әкенің қаталдығы баланың өтірік айтуына себепші болады екен де. Мына өйткені бала құдайдан емес, сіздің мінезіңізден қорқады да, сізден құтылса болды оған. Өтірік айтып құтылса болды, иә. Көрдіңіз бе? Бұлай шыққанда ол бүлдіре береді. Яғни жұмсақ болу керек дейсіз ғой. Сондықтан жұмсақ керек екен де, мейірім керек те, мейірім. Бала сізге шынайы өзінің жан дүниесін ашық айтып алу керек те. Бұл жерде әкесіне басып қосты ма, ұрпақ сұрай ма, дұға бар арнайы жай. Не дейді? Қазақ оны әдемі сөзбен қорытындылаған, е Алла бала берсін, сана бер, санасы болса ала бер. Өйткені санасы болса қажет емес. Бәрекелді. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрменіміз бар. Екі бірдей телекөрменіміз бар екен, қабылдау жіберейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алматыдан хабарласып тұрмын. Сұрағым бар еді. Бәрекелді, айта беріңіз. Мынау 9 жасар ұлым бар. Әрдайым мынау ұялы телефон үшін біз күресеміз. Оны бермесең ренжиді. Берсең сабағы төмендеп кетеді. Сол жайлы қалай біз өзі қазір тыңдап отырсыз осы сұрағымды. Қалай тәрбиелесек болады? Осы ұялы телефоннан қалай құтылуға болады? Бәрекелді, рахмет сізге. Тағы бір телекөрменімізді қабылдап жіберейік. Сұрақты есте сақтап алыңыздар. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, айта беріңіз аға. Мен мынау жолдасым көптен бері арақ ішетін еді. Бұл ішпесе ол жұма намаздан қалмайды, жаңа жұма намазға барып жүреді. Сол жағында жаңа балам, үлкен 12 жасар балам ертіп алып ақыл айтқан кезде жаңағы қарап тұрып, енді тобашылыққа келесің кейде жұмаға барып, бірақ екі апта жұмаға барса бір аптасында жаңағы ішіп жоқ болып кетеді. Сондай жағдайда балама ақыл айтады. Мен сол мәселемен қатты оғанда жұмаға барып сен құдайды мазақ қылдың ба деген сөздер айтып кете жылап. Түсінікті, рахмет сізге, бәрекелді. Түсінікті. Түсінікті болды. Бірінші жаңағы екінші сұрақтан бастайық. Сіз бірінші сұрақты есте сақтап отырыңыз. Сіздікі ұялы телефон, сіздікі арақ мәселесі, әкешенің өкінішке орай осындай проблемасы көп қазір. Енді жалпы Алла тағала бұл арақты тыйым салды ғой негізінде. Егер Алла тағала бірден тыйым салған болса, біз орындаймыз, бір әлбетте ар жағында үлкен астары бар, зиян қоғамға, отбасына, жалпы мемлекетке, балаға. Енді бір қазақ халқында отырған аға мән берейікші, адам қалай алқаш болады. Біз өкінішке орай баланы дүниеге келген кезде роддомнан шығарған кезде қалай шығарамыз? Жаңағы шампанды атып, гүлдетіп, дүрлеп шығарады. Бала үйге келеді, шілдеханасын жасайды арақпен. Одан кейін бірге толады, тағы арақпен жасайды. Мектепке барады, жаңағы тілаша дейді, арақпен өткізеді. 11 класс бітіреді, жуады арақпен, үйленеді арақпен. Сонда сен 18-20 жыл арақпен суардың, сонда алқаш пайда болады да баладан. Қиындығы мәселе. Бұл енді жалпы не дейді, адамдарға бір ғибратын айтып отырмын. Дұға деген бізде керемет бір қару бар. Алладан біз шынайы сұрайтын болсақ, Алла бізге жәрдем береді көмектесуге. Мына жаңа әйел адаммен намаз оқыса айтайын, тахажжуд деген намаз бар. Ол түнгі намаз, елдің бір ұйықтап жатқан кезде жаңа түн 3-те, 2-де, 4-те тұрып, Раббы үшін дәрет алып, құлағы қарап, жаңа жылап тұрып сұраса, Алла күйеуіне хидаят берер. Мен бір оқиға айта кетейін өзім тәжірибеммен. Бұл Рамазан айында бір әйел адам келді. Жүгіріп, жаңа кешкі жақын ауыз жар күтіп отырғанбыз. Баласын машина қағып кеткен жаңа. Сәтбаев деген мектеп бар еді. Сол ремасында жатыр екен, маған дұға тілеп беріңізші дейді. Кейін мен ашығын айттым, е ана бала кімдікі дедім. Ол менікі дейді де. Мен айттым, кімнің дұғасы ықыласпен шығады деймін де. Менікі ме, сіздікі ме? Ол менікі дейді. Кейін дәрет алыңыз деп дәрет алып үйреттім, дәрет алып келдік, кейін дұғаның шарттарын айттым. Ол Аллаға мақтау айтып, пайғамбарға салауат. Кейін әйелдер бөлмесіне барды, жылап тұрып құдайдан сұрады дедім. Өзің, өйткені бала сенікі дедім де, анығын айттым. Сол әйел ұзақ дұға қылды, жылап, мен баласы ғой, езіліп тұр, жылап жатыр. Құдайдың құдіреті бала тірі қалды. Және бір құдіреті, қиқиметі дұға тілеп отқанда әйелдің жүрегі ашылып кетті. 3 күннен кепті, мен намаз бассам бола ма дейді. Қараңызды. Сондықтан мен қайтарым, дұға ол шешетті ол нәрсені. Үлкен адамға ақыл айту қиындау.
әлгі сосын мен айтайын сізге қоса кететінім, әлгі ешқашан үміт үзбеу керек сияқты. Мысалға әлгі Омардың астында есек ислам қабылдаса қабылдайын шығар, бірақ Омар мұсылман болу мүмкін емес деп сахабалар ойлады, бірақ сол Омар мен пайғамбар болмасам онда Омар пайғамбар болатын еді деп сондай адамға айналды, адам өзгереді. Бір достарымыз айтып еді, осы Алматыда бір әйел адам күйеуі алқаш болып кеткен ғой, енді арақ ішіп салынып өзінен кейін намаз қылады, 4-5 қызы бар екен, шығын себебіне сен ұл таппайсың деп. Жаңағы әйел адам не істейді, сол түнгі тақашқа отырады да қыздарын бәрін оятады екен, мен әкелерің үшін дұға тілеймін, сендер әмин деп тұрыңдар деп. 8 жыл күткен ғой, 8 жылдан жаңағы кісіні істеген арағын қойып тәубасына келіп қайтадан отбасына қосылған ғой. Ең күшті нәрсе, тағы да бір ойыңызға ой қосып кететін нәрсе, сонымен сізге ауысады сұрақ, рамазан айын пайдалану екен ғой. Қазір айтып отырмын, міне көп адамдар айтады, мен жаңағы 1-2 сағат қоя алмайтын темекімді мен бір күнге, кейбіреулер үш күнге, кейбіреулер бір айға қойып кеттім дейді. Өйткені шайтандар кісендер еді, нәпсіңіз оразамен әлсіреп жатыр адамның. Осы екі нәрсе қосылған кезде адам өз өзін рухани тәрбиелеу үлкен күш пайда болады. Көп адамдар рамазанда тастайды екен. Алланың бізге бір рахмай болды, түзелді отырды жаңа, керемет. Осы рамазанды пайдаланып, мінекей жаңағы көрерменімізге бақыттап айтамыз, мінекей осы оразаға ниеттенсін күйеуіңіз, сіз де ниеттеніңіз, дұға қылыңыз, жаңағы Рәкең айтқандай сөйтіп бағанағы түзелуге мүмкіндік бар. Енді ұялы телефонға байланысты ол тек қана балалардың емес, ол ата-ананың да несі ғой, қоғам проблемасы ғой, қоғам проблемасы. Не істейміз? Не істеу керек ол жерде? Ең бірінші сөзін алатын адам жұмыс жасау керек ол жерде. Егер ол болатын болса, әкесінің сөзін алса әкесі, режим болған дұрыс. Өйткені қазір тренд бұл смартфон деген нәрсе кішкентай 3 жастан басталады да кете береді. Басында бермеу керек. Көбінесе ата-ана тәрбиені смартфонға жүктей салады да, ана күшті мультфильмдер қарап отыр, үндемей жатса болды деп. Бала сосын оны тура соған тәуелді болып қалады. Не секілді? Нашақар. Не секілді ол жаңағы? Наша секілді, соған тәуелді болып қалады. Кейін ол шу шығарады. Неге өйтесің, неге бүйтесің деп. Енді дәл қазір не істеуге болады? Жаңағы 9 жастағы балаға. Түсіндіру керек. Түсіндіріңіз. Түсіндіріңіз және өзіңіз де соны қолданыңыз. Өйткені өзіңіз телефоннан басылмай отырып, бірақ саған қарауға болмайды десеңіз, әрине болмайды. Сонымен қатар балаңызбен сөйлесіңіз, ойнаңыз бірге, жүгіріңіз таңертең, демалыс күндері белсенді демалыс. Алматы деді? Алматыда міне тау бар. Тауға шығыңыздар, пикник жасаңыздар. Меніңше сол, меніңше мынандай сияқты да. Иә, баланың жаңағы сіз айтып отқан ұялы телефоны ол үшін үлкен қызық бір нәрсе болып тұр да. Иә. Одан да бір қызық нәрсе ойлап тауып беру керек тұр балаға. Иә, яғни назарды басқа нәрсеге аударатындай. Иә. Бәрекет, иә. Енді жаңа Алмас айтты ғой дұрыс та, үйде сол шарт қою керек жаңа. Телефонды тек қана белгілі мақсатта пайдаламыз. Әкесі енді сипап отырса ол сипап отырады да, иә ол бір. Екіншісі, бала көріп отыр ғой қазір, 9 жастағы бала байтқанда ештеңе қалған бала. Енді қараңыз да, ата-ананың қадірін түсіндіру үшін ол баланы не істеу керек? Бір ортаға апарып көрсету керек. Жетімдер үйіме кеш жоқ, шеш жоқ. Мысалы, ауырып жатқандар ма, кішкене баланың санасын ұлғайту үшін ата-ана қасы келді, дұрыс емесіндігін кішкене бала сезіну керек те. Үшінші мәселе, баланы былай тәрбиелеу болады да. Енді кез келген қазір баланың махаббаты ауып тұр сол ұялы телефонға. Құран оқи алса бету керек, 15 минут сотка қараса, 20 минут Құран оқисың. Міндетті түрде шартта ол. Сол шартпен беремін. Мысалға кітап оқисың болса, Абай жолын оқисың. Мысалға ретінде. Болмаса пайда нәрсе істейсің. Бірақ ол көбірек болу керек. Сон баланың ішінде іште күрес басталады. Ол емес, келесі жылы 10 минут қарайтын болады да, өйткені ана жақта уақыт қысқарады ғой пайдалы нәрселерден. Сөйтпей жойылып кетуі мүмкін ол нәрсе. Және Құран білесіздер, ғалымдардың сөзі бар екен, балаңа Құран үйретеді, арада Құран өзі үйретеді дейді. Қараңыз, Құран дамытады арада бала. Құран енді бағана Мұқағали атамыз айтқанда бүкіл ғылымның атасы болып тұр ғой. Енді келесі сұрақ мынандай туады да, баланы қалай жазалау керек? Мысалы енді жаза қолданбаса мүлде қолданбай қойсақ тағы болмайды мысалы. Қалай қолданамыз жазамыз? Иә. Немесе қалай тиямыз? Жалпы баланы жазалау керек пе? Негізі жаза деген сөз бір күнә жасап қойғаннан кейін істелетін дүние ғой. Иә. Бала үшін бастап кезде не ақ не қара екен білмейді. Ол үшін түсіндіру керек. Мынау дұрыс, мынау бұрыс екенін білмейді. Бірақ ата-ана белгілі бір енді өзінің дүниетанымында мынау жазалау керек, ремеймен ұру керек, табыс басқа. Сонымен балаға жаймен мына дүниені екке бөліп тастайды. Бұл дүние істеуге болады, істеуге болмайды. Иә, істеуге болады, істеуге болмайтын. Сонымен қатар жаза деген нәрсе бар. Сонымен қатар былай
ең бастысы бұл жерде балаға мысалы бір нәрсені істеп қойды деге аяқ астынан бір нәрсені істеп қойды, сындырып қойды, немесе не тағы ұрлап қойды дейік бір нәрсені. Ұрлықты ол түсінбеуі мүмкін, ол өзі қалады, соны алды. Бірақ соны баланы жазалағаннан кейін мысалы білем, өйткені ата-ана оны бірден түсіндіріп отырмайды, ана эмоция кетеді, өзіне бір 5-10 секунд тоқтату керек. Менде бір кісі болды, маған звондады, жаңа ғана маған хабарласты дейді, менің қызым неден магазиннен бір заттарды ұрлап жүр екен. Қазір мен ашуым деген шығып тұр дейді енді, ұят дейді. Не істеймін, не істеймін деген кезде эмоцияны түсіріңіз, ашуыңызды шығарыңыз, сөйтіп қасына барыңыз да не үшін жасадың деп сұраңыз. Бәрекелді. Балам бұны не үшін жасады? Содан кейін ана бала өз түсіндіреді. Ал егер сіз ашуға берілсеңіз бітті. Баланың ішінде кек пайда болады, ыза пайда болады, бұл адам ата-ана мен түсінбейді. Ол ертең өседі, бала жалғыз болып қымталып қалады. Осыны ұққан дұрыс. Мейлі негізі ұрмаған дұрыс. Сөзбен түсіндіруге тырысыңыздар. Ал егер ұрып қойған болсаңыз, ашу басылғаннан кейін қасына барыңыз, құшақтаңыз. Балам, иә, қателік бірден кетті. Ашуландым, ұрдым. Бірақ мен сені жақсы болсын деп. Болашақта мынандай болсын. Білімді, ғалым, немесе елінің елеулі, халқының қалаулы адам болсын деп қана мен сені осылай жасадым деп. Бірінші мойында өзің жасаған нәрсесін, сосын балаға насихат. Бәрекелді. Сонымен қатар былай да жазылуға болады екен де, мысалға жаңағы мен бір жерден оқып қалдым да, психологтардың несінен, мысалға жаңағы бала мысалға сайты осы, мысалы ұрғаннан кейін жаңағыдай кешірім сұрап не дейміз, бірақ мынандай да жазалаудың түрі болады екен. Мысалға балаға әперем деген нәрсесін әпермей жазалайсыз, немесе баламен әке сөйлеспей қояды. Мысалға осындай қарым қатынас үзу, бір уақытша баламен мысалға екеуі арасы жақсы болса, қарым қатынас үзіліп қалған кезде бала белгілі дәрежеде жазаланады екен. Немесе жаңағы балаға бір оның уәде бересіз, мынандай сүйікті нәрсесін орындау керек, бірақ сол нәрсені бала істей алмайтын болып қалады. Бір нәрсесінен айырылып отыр бала, сол кезде бала оның қадіріне жетіп, бағанағы нете бастайды. Өзінің кінәсін мойындайды ғой. Мойындай бастайды. Осы жерде бір кішкентай нәрсе қосып кеткім келіп отыр сіздерге. Бағдарламаны қорытып, өйткені уақыт сәл тығыздау болып тұр. Ең маңызды ойларыңызды қорытып дайындап отырсаңыздар, тағы да бір-екі сұрақтан қоямыз. Мысырлық Шарифа Мастро деген бір әйел бар екен. Бұл әйел 7 вундеркинд сияқты балалар тәрбиелеп шығарған ғой. Бірақ туа бітті оны емес, бірақ балалар солай тәрбиелеген. Сол кісі 7 қағида ұсынады екен да. Бала тәрбиелеудің, бұл енді мұсылман әйел жаңағы тәжірибесі ғой. Иә, тәжірибесінен ұсынады өзінің. Сонда ана әйел бірінші дейді, баланы ынталандыру дейді. Біз ерте, әлі ерте баланы ынталандыру деп ойлаймыз дейді. Балаңыз құрсақта жатып жаңағы естуі мүмкін. Мысалы сізден бір видеоларыңыздан байқап қалдым сондай нәрсені. Құрсақта жатқандан балаға жаңағы бірдеңкені айту, түсіндіру деген сияқты. Ертегі айтып беру, кітап оқу, немесе тіпті тамақ істеп жатқан кезде қызыңызды қасыңызға тұрғызып қойып, ана санатып, үйретіп деген сияқты кішкентейінен осындайды қолға алу керек екен. Еңбек. Әңгімелесу, оған үлкен адамдар сияқты сөйлеу, жауап қату, ерінбей түсіндіру дейді. Екінші, балаға арнайы уақыт бөлу. Кейбіреулер балаға ойыншық қорапты беріп қояды екен да, болды бұл балаға уақыт бөліп отырмын деп өздері сотқа қарап отыр деген. Сол кісі айтады да, бірге ойнаңдар дейді баламен. Баламен бірге ойнап, ана ойынды да ойнауды да білмеуі мүмкін ол бала. Былай ойнау керек деп түсіндіріп, сол кезде баланың бір қабілетін байқап, әкешімен байланыс орнап, арғыта дамиды. Ең бастысы дейді үшінші кеңесі, күшті тұңғыш балаға салу керек дейді. Сіз тұңғыш балаға күш салсаңыз, қалғандар жайлап, соған ертеді, ана бала өз тәрбиелей бастайды дейді. Сосын отбасының ең басты құндылығы Алладан қорқу деп үйрету дейді да. Мысалға біз биде дегенбіз, баланы дейді, мысалға Құран жаттауға, басқаға емес, бағанағы ата-ананың өзі үлгі көрсетпей, бағанағы басқа біреулерді үлгі көрсетіп, бірақ өздері сол жақтан қателік жіберіп жатады дейді. Келесі, мысалға біз бит тәрбиелейміз дейді балалар, бесіншісі. Сен жаңағы пәленшені бітірсең, қызылға бітірсең, осындай керемет қызметте істейсің, ақшаң көп болады, қоғамға сыйлы боласың, пәлен деген сияқты нәрсе айтамыз. Осы кезде баланың алдында бірінші кезекке шығатын нәрсе не болады дейді? Бірінші кезекте ол мен ақша табуым керек.
Үлкен қызмет істеуің керек. Бауыр, ағайын, туыс, адамгершілік қасиеттер екінші планға түсіп қалады. А егер адамды дейді да, баланы былай істесең Алла разы болады, Алла разы болса армандарың бәрі орындалады десе, бала не істейді екен? Бағанағы сол арманға талпынады, Алла разылығы арқылы сізбен шынайы қарым-қатынас орнатады. Сізді ақшаның үшін сыйламайды. Иә. Құдайдан сауап алу үшін сыйлайды. Иә. Осындай қарым-қатынас орнай бастайды деген. Енді Ринат мырза, сізге сұрақтың кезегіне береміз. Мынандай мәселе туындап тұр. Мынандай нәрсе туындап тұр. Баланы жазаламай тәрбиелеудің жолдарына тоқталайық. Оның кейін барып сіз қорытынды сөз дайындап отырыңыз. Уақытымыз тамамдалып қалды. Жазалау деген жалпы дұрыс емес негізінде. Мүмкін болса жазаламаған дұрыс. Мүмкін болса жазаламаған дұрыс. Бәлки бір ашуға беріліп жазалап жатсам болсам, баланы босқа тұрғызып, әкесі қатты сөйлеп, сол кезде бала не істейді? Екінші бір адамды мейірім іздей бастайды, анасына қарай бастайды да. Сол анасы не істеу керек? Әкенің артынан тұра қалу керек та жаңағы. Бала түсіну керек әкенің сөзін жерге тастамау деген нәрсені. Ешкім болыспайды да ол. Әкенің сөзін қадірлі білу керек қой. Кін ер азаматтың сөзі өткен үйде дұрыс балалар шығады да. Көрдіңіз бе? Жазалау. Жазаламау енді жазаламаудың қалай істейміз жазаламауды? Кішкентай кезден біз неге бұдамыз баланы мейірімдікке болай бастаймыз? Мысалы қалаға қалып шығасыз. 3-4 жасты бала енді жұмыс істейсіз жерде. Ол да жүреді қуып жіберіп қажет емес та жаңағы бала сен түк бітірмейсің де кедергі жасайсың емес кел балам отыр істейік деп бірдеңе шұқылауы мүмкін не істеуі мүмкін сосын ол шаршайды шөлдейді үйге келіп айтасыз қарашы дейсіз мен балам екеуміз қандай жұмыс бітірдік деген сияқты болмаса бала мысалы енді көбінесе біз 3-4 жаста баланы жазаламаймыз ғой 5-6-тан бастап жазалай бастайды ғой өзі ана баланы еркелетеді бала тәтті болады иісі болады кішкентай кезінде оның бәрі сүйкімді болады қашан кішкене тілі шығып несі бастағаннан кішкене не болса айтты жаңағы қарсыласып құдайдан қорқып үйрету керек қой мысалы көшеде машинада кетіп бара жатсыз балаңыз отыр бір адам мысалы сіздің алдынан шықты жаңағы былай айтқан баланы біледі де сіз мені бұзды сіз не істейсіз ол кезде сабыр етесіз балаңыз айтам әке анау жоқ рабым қарап тұр сабыр етемін болмаса бір күні үйге бір мысалы бір қой сойдыңыз да көршілеріңіз бар айтасыз балаңызға кішкене біреуін апарып берші көршіге жаңағы рабың солай бұйырған деп бала не істейді құдаймен байлана бастайды да өйткені қазіргі тарай айтқан балаларыңды өздерің жоқ уақытқа қалып тәрбиелеңдер дейді жаңағы бәрекелді алла разы болсын реке уақытымыз өз мәресіне жетті өкінішке орай көп нәрсе айтылмай қалды бағанағы сұрақтар да көп түсіп жатыр екен келесі бәлкім бұған арнайы сұрақтар арнаймыз құрметті көрермендер алда біз құдай қаласа осы сұраққа тағы да оралатын боламыз енді сөз соңында айтарымыз бір жылдығын ойлаған халық егін егет жүз жылдығын ойлаған халық ағаш егет ал мың жылдығын ойлаған халық салиқалы ұрпақ тәрбиелейді ұрпақтарымыз салиқалы болсын